Ал пневмония дерті ұшыққан Қарағанды тұрғындарының кейбірі дәрігерлерге емес, бір Құдайға ғана сенетін болған. Өйткені аурухана төсегіне жатқызылғанның өзінде ақ халаттылардың назарына ілігу қиын дейді. Арнамызға осылай деп шағымданған Айгүл Имашева екі жақты пневмониямен түскен әкесінің жағдайы өкпесін жасанды тыныс алу аппаратына қосқаннан кейін күрт нашарлап кеткенін айтады. Сөзінше ақ халаттылар көмектескеннің орнына әкесінің маңына да жоламай қойыпты. Айгүл Имашеваның Қарағандыдағы облыстық клиникалық аурухана есігін күзетіп жүргеніне 3 тәулік болған. Хәл үстінде жатқан 60 жастағы әкемнің беті бері қараса, керек жарағын беріп жіберем деп үміттеніп отыр. Дегенмен екі жақты пневмониямен түскен әкесінің жағдайы туралы дәрігерлер жағашпайды дейді. Айтуынша, өкпені жасанды жолмен желдету аппаратына қосылғанын өзі жасырын түрде кіріп көріпті. Енді содан бері әкесінің амандығын бір аладан тілеп отыр. Дәл қазір папаның қасындамын. Мені мен папам жағдай қазір осындай. Әпше дәл қазір тағы оқып жеріміш. Өтінемін Алладан оқып жеріміш. Қызуы қатты көтерілген Сфандияр Имашев обаста Топар ауылындағы ауруханаға жатқызылған. Бірақ жағдайы ушығып остан 4 күн бұрын Қарағандыға жеткізілген. Бірден жансақтау бөліміне орналастырылған азамат өздігінен демала алмай жасанды жолмен тыныс алу аппаратына қосылыпты. Жақындары сол кезден бастап әкелерінің жағдайы ушығып кеткенін айтады. Сәдит реанимациялық жағдай жоқ. Өйткені ол обычный палата. Әрленбеген ешқандай несі жоқ, қасында кислородный подушка мен адам жатыр, есік ашық, бүкіл есіктер ашық тұрды. Обычный палатада екі иығы тағы су көгергеннен тоңып кеткен, мұз екі иығы. Басына жаңағы ИВЛ-дің аппаратын бүйтіп тартқан кезде жіп немен бинтпен тартқан, бинттің мына жеріне қан барады, мына кезі көгеріп кеткен. Қатты тартып қойған ғой. Уқалап-уқалап сүре дұғалар қойып папаны құлағына сыбырладым. Өйткені ИВЛ-ға салып ИВЛ-ді көтере алмай жатқандар бар деді. Бірақ ИВЛ-ға түскен адамдарды уже жақсы қарамайды. Өйткені оларға былай айтқан кезде безнадежный адамдарды қарап жатқан жоқ. Қазір Сфандияр Имашевтің жары да ауыр жағдайда жатыр. Бірақ балалары анасын дәрігерлердің қолына беруге сескеніп отыр. Үйде лечение жасап жатырмыз. Себебі Топардағы больницадағы врачтарға сенім жоқ. Ешкім ол жақта дұрыс лечениеге қарамайды. Қарағандының өзінде осындай ситуация болып тұрғаннан кейін ешкімге сеніміміз болмай тұр. Ал денсаулық сақтау басқармасындағылардың дені денсаулығына байланысты жұмыста жоқ. Бірақ науқастардың барлығына бірдей тиісті көмек көрсетіліп жатқанын телефон арқылы мәлімдеді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы. Халос, жаңа ғана Қарағанды облыстық әкімдігі өкілдері бұл науқас 29 мамыр күні ауыр жағдайда түскен, дереу медициналық көмек көрсетіліп, өкпені жасанды желдету аппаратына қосылды. Қазіргі таңда науқасқа қажетті барлық емшаралар жасалып жатыр. Облыста барлық науқастарға қажетті деңгейде көмек көрсетілуде, дәрі-дәрмек жеткілікті деген жазбаша жауап жіберді.